Сәлеметсіңдер ме балалар? Қазақ тілі сабағы, жанды табиғат бөлімі, 4-ші сабақ. Сабақтың тақырыбы мәтін. Оқу мақсаты: әңгіменің мазмұнын болжау, мәтін бөліктерін қалпына келтіре білу, негізгі ойды анықтай алу. Дана, сен не жайлы ойланып жүрсің? Қазақ тілінен мәтін құрастыруға тапсырма берген. Сол туралы ойланып жүрмін. Оны құрастырмас бұрын сен мәтінге қатысты өткен ережелерді есіңе түсіріп ал. Жарайды, білетінімнің бәрін айтып шығайын. Мысалы, қ деген дыбыс, онымен ешқандай ойды жеткізе алмаймыз. Қыс десек, бұл сөз. Дыбысқа қарағанда мағынасы бар. Бірақ жеке сөзбен де айтқым келген ойды жеткізу қиын. Қыс келді десек, сөйлем болады. Ой аяқталған болса да, біз онымен байланысты көп нәрсе біле алмаймыз. Ал қыс келді, қар көп жауды, аязды күндер басталды, адамдар қалың киінді, жан-жануарлар жылы орындарды паналады деген бірімен бірі байланысты бірнеше сөйлеммен ойымызды ауызша немесе жазбаша толық жеткізсек, ол мәтін болады. Жарайды, мәтін туралы түсінігің бар екен. Сенің қандай тақырыпқа мәтін құрастыруың керек? Тақырып дейсіз бе? Иә, мәтінде не туралы айтылатынын көрсететін сөз мәтіннің тақырыбы болады. Яғни тақырып деген мәтіннің атауы. Менің құрастыратын мәтінімнің тақырыбы демалыс. Сен мәтіннің қандай түрін құрастыруың керек? Білмеймін. Біз мәтіннің түрлерін өткен жоқпыз. Сіз маған мәтіннің түрлерін айтып беріңізші, біліп алайын. Мәтіннің 3 түрі бар. Әңгімелеу мәтіні, сипаттау мәтіні, пайымдау мәтіні. Бір тақырыпқа мәтіннің 3 түрінде құрастыруға болады. Мен ойымдағы мәтінді айтып көрейін. Балалар, тапсырма орындауға қалай қарайсыңдар? Олай болса, тақырып пен сурет бойынша мәтіннің мазмұнын болжап көріңдерші. Тақырып торғай. Суретте торғайды көріп тұрмыз, атайды көріп тұрмыз. Ал мәтін не туралы деп ойлайсыңдар? Дұрыс айтасыңдар балалар. Мәтін торғай мен атаның ортасында болмақ. Олай болса мәтінді мұқият тыңдаңдар. Ерте тұрған Омар атай бақшаны аралап келе жатты. Ол жусанның ығында бүрісіп отырған бір торғайды көрді. Өзіне әбден жаңбыр өткен торғай Омар атайға жасқана қарады. Әрі тоңған, әрі қорыққан кішкентай құс қалшылдап тұр. Омар атай торғайды үйіне әкелді. Алдына ыдысқа салып жем әкеліп қойды. Торғай жемді жемеді. Атай оның себебін сезіп сыртқа шығып кетті. Сәлден кейін терезеден сығаласа, торғай жемді жеп жатыр екен. Үсті де кеуіпті. Жарайсыңдар. Балалар, сендер жоғарыдағы мәтінді дұрыс болжай білдіңдер. Ал енді келесі тапсырмаға көшейік. Сұрақтарға жауап беріп көр. Бақшаны кім аралап келе жатты? Дұрыс айтасыңдар. Ерте тұрған Омар атай бақшаны аралап келе жатты. Ол нені көрді? Жарайсыңдар. Ол кішкентай торғайды көрді. Торғай неліктен Омар атайға жалтақтап қарай береді? Жарайсың. Торғай тоңған еді, қарны аш еді. Сондықтан да атайға жалтақтап қарай берді. Оқиға жылдың қай мезгілінде болған деп ойлайсың?
Ал оны неден байқадың? Дұрыс айтасыңдар. Көктемгі мезгіл. Жаңадан жер көкте десе де салқын ызғары әлі қайтпаған кез еді. Жарайсыңдар балалар. Оқушылар, орны ауысып кеткен ертегі бөліктерін қалпына келтіріп көрейікші. Ал ойланыңдар. Су бойында жайылып жатқан қойлар қастарынан зымырап өте шыққан қояннан үркіп, тас-талқан болып қашады. Сонда қоян ойланып, менде қорқатын хайуанаттар бар екен-ау, деп көңілі орнына түседі. Кетпей қайтадан ініне оралады. Қоян күндегі әдеті бойынша ініне қашып кіреді. Әркім қуа бергеннен қорланып, ол қатты ызаланады. Мені көрген нәрседен сескенемін. Бүйтіп әркімнен бір қорқып жүргенше тезірек аулаққа кетіп қалайын деп тұра кеп жөнеледі. Міне, ертегінің орны ауысып кеткен екен. Қалай дұрыстасақ болар екен? Дұрыс айтасыңдар балалар. Ертегі 3 бөлімнен тұрады екен. Ең әуелгі бөлімі қоян күндегі әдеті бойынша ініне қашып кіреді. Әркім қуа бергеніне қорланып, ол қатты ызаланады. Мен көрінген нәрседен сескенемін. Бүйтіп әркімнен бір қорқып жүргенше тезірек аулаққа кетіп қалайын деп тұра кеп жөнеледі. Екінші бөлімі. Су бойында жайылып жатқан қойлар қастарынан зымырап өте шыққан қояннан үркіп, тас-талқан болады. Сонда қоян ойланып, менен де қорқатын хайуанаттар бар екен-ау, деп көңілі орнына түседі. Кетпей қайтадан ініне қайта оралады. Мәтін орнына келді. Жарайсыңдар. Сабаққа белсене қатысқан оқушыларға жұлдызшамен марапаттаймын. Жарайсыңдар балалар. Үй тапсырмасы 18-ші жаттығу 15-ші бет. Өлеңді түсініп оқы, сұрақтарға жауап бер. Сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңдар.